Тиісті әскершілік операциядың қатынасушыларына республикамыздан гуманитарлық ярдам жіберілді. Айыл 2024 деп аталған сало россиялық конкурста Қараша Шекеш республикасынан Ноғай районынан Булгаровлардың айылы еңушісі болып танылды. Биыл зегенді шайыр Ұлы Аталық қауғасының ветераны, белгілі ямағатшылығы әрекетшісі Сафарби Исламович Кумуков туғалы 100 жыл толаяқ еді. Салам алейкум, сыйлы телеқараушылар. Эфирде Қараша Шекеш өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, беремін соң хабарлар. Айрым әскер операциядың басынан алып, Қараша Шекеш республикасында бізім әскершілерді демеулеу бойынша әрекет тынмайды. Яшаушылар, түрлі предприятиелер, ем организациялар ортақ іске өз үлісілерін кіргістеділер. Бұл әскершілерге не затлар жіберілгені ақында, алдыдағы репортажда. Еңіл мототехника, ем басқа қосымша техника алатлары бізім әскершілерге алдыға салған бұйымларды толтыруға керек. Кезулі гуманитарлы йок республикадың ортақ штабында кепленді. Сейчас мы сформировали очередной груз. Бұйыл кепленген гуманитарлы ярдамға техника, мотоциклар, квадрокоптерлер, тепловизорлар кірген. Олардың бір кесегі бізім юртта йылған. Квадрокоптеры, тепловизоры и в этот раз мы еще направляем на фронт FPV-дроны, которые собраны на территории нашего на территории республики. У нас собственное производство открылось и техническая база у нас есть, мы можем уже направлять и сложные технические вещи, которые созданы у нас в регионе. Нацизмман күрес бардыр атаған әскершілерді демеулі ұқылығы Қараша Шекеш республикасында тынмағанлай бардырлады. Хотел бы сказать, что сначала специальная военная операция. Айрым спецоперациядың басынан алып, Қараша Шекеш республикадың правительствасы 34-ші бригадға дайымды гуманитарлық ярдамды тидіреді. Техника алатлары бізім әскерлерге бөттенде бек керек. Сондай болып, өз үлісін Керу Кавказ Академиядың студентлері де кіргістеділер. Йоғары оқу отанының 250 яс адемлері волонтерлық әрекетті дайымда қатынасадылар. Рабят Кокова, Алла Качиева, соңғы хабарлар. Бұл зегенді шайыр Ұлы Аталық қауғасының белсенді қатынасушысы, ембелгілі ямағатшылық әрекетшісі Сафарби Исламович Кумуков туғанлы 100 жыл толаяқ еді. Сафарби Кумуков Ноғай адамиятын өрлендіруге де, қыралымыздың тынышлығын сақлауға да икон үлесін кіргізген адем. Яңларда олардың әйелін йоқлап, шайырды елі ескердік. Ер егіт ел үшін туады дейді халық. Сондай ел үшін туған, халық үшін шолпат сүйірген адамдардың бірісі Ұлы Аталық қауғасының ветераны, зегенлі шайыр Сафарби Кумуковта болған. Ердесіміз көп иллардың бойында ерлік йол хозяйства бөлігін басшылаған. Оның күш салуы мен тек туған икон халқауында туыл, қалған Ноғай ауылларында да яшаушыларға икон оңайлықлар түзілгендер. Сондай болып, Ноғайдың арслан жүректі егіт ұлы фронтқа қыралымыздың тынышлығын сақлауға да йолланған. Бүгіндерде соса адамның өзінен соң қалдырған ярық ызы алау ісілері ақында ауылдың есті яшаушылары да елі ескеретіндер. Сафарби қалған заманда 20 жасында еді. Сол Сафарбидің қауға заманда, екі қауғадан соңына неді дорадерді строй өткен, халқа не пайдасы деген қайтын еткенін мен өзім көзім алдында көрген, яслай көруға ғамын мен. Сафарби сонда да адам еді. Егер біреу тілек, бір тілекпен келіп, бір қиынды ситуация түскен болса, ол оны нетпей, ярдам етпей ол адамге болмаған ол. Мен сізге бір не айтайым. 69-шы жылда январь айында үкон еллер есіп, боран есіп, Қызылтоғайды бір алқыды япқан заманда, елді адамдар көп суықтан тоңып, нетіп, қиланғанлар. Сафарби ол заманда болған депутат Карачаева Черкеску обкома советов трудящихся. Сонын депутат болған, и начальник Дорадела, бюджетная организацияда. Наға письмо язып, Сафарби Исламович, помогите, как депутат. Бізге деп-деп қиланамыз, яңғыр яуса, ел боран ессен еді. Нетсе, үрмеуі қиланамыз. Автобус шығарыңыз, бірзай етіп шығар яқтың кәрін шегіңіз деген заманда, ол екі автобус алып,
біреуі круговой деп, біреуі еркін шахар, адыға икон халық деп, соны айтып жіберген бюджетный организацияда. Сафарбек Кумуковтың сондай яқшы ісілерінің естеліктері аз туылар. Ол Ұлы Талы қауғасының отлы соғысларында, соның санында Сталинградты яудан қоршалауда белсенді қатынасқан. Көрсеткен егіттілігі ордендермен, медальдермен белгіленген. Тұтаслап айтқанда Сафарбек Кумуков халқымыздың өктемсігіндей адамы болған. Ондай адамдар ақында кітап жазбаға да болайық. Берк әйел, берк қырал дегенше, Кумуковлардың балалары да низамлықта, едаплықта Сафарби Исламовичтің көрімінде өсетілір. Елғыста атасы ақында оның ұлы милициядың отставкадағы подполковнигі Ибрагим Кумуков та елі ескерді. Әйелімізде, атамызда, анамызда 4 бала өстік, иконымыз Светлана Сафарбиевна, екінші міне Медина Сафарбиевна, үшінші Найме Сафарбиевна, сонымен кішкей болып барамын Ибрагим. 14 жасында тола заманда сымада атам қалды. Ну, кішкей баладан берді, нелерім көрді баша, қайдару бізге қайтып күсі өтәне жүрді. Бір бейқадын олар не болса, коллектив, Дора делін коллективімен, Акететана Кисловодск, Кесентуки, сонымен баладан берді нетім есінде. Айтқандай неге әкетті бір керім киноға асабаждене. Яңы премьера болатын еді ауылды. Сонымен әкетті де, сонан келі атырғанда айтты. Мына затларды қабар айтпайтан еді қауғанда, бұл әпші бір ат айтпайтан еді. Мына затларды көрмей керек түстіп. Қауғар айтты, со Сталинградта түскөмен еді. Сталинградтан ускоренный курс офицеров, ана соң Ленинградский фронт еді. Вот Будапештте онан алдын кирем ранен онтан бу Будапештте де не болдум дейді, яраландым дейді. Сонда оказывается госпитальде Лукама бірге жаткан экендер. Лука Керимов Кумуков, Лука без рука деп бар еді, пулеметчик. Бірін бірге жоқлар. Бірге жатқанлар, сонда да расқа жоқлар. Вообще расқа жоқлар сонда да. Сонда уже мына қайтып келген соң, уже бір өсіне қайда болсын, зат болсын деп сонда білгендер. И сонда соң ана яралы госпиталға шыққан соң, мені Дебреценге комендант етіп салды деп, и все, басқа бір айтпайтан еді көтер. Көтерсіге керек туы болды, тұрттан еді. Даже көрмей, даже естіпеңіз дейтін еді. Біз қауға өткенбіз, бізге ол бізге деп, сізге өтір болмасын, сізге не болып тұрсын деп, сөйтіп айтты таңдап. Оның батырлығы бірде мытылмайық. Оны өмірлендіру мұратта 2006 жылда икон халқы ауылында ветеранның яшаған орамына Сафарбек Кумуковтың атын бергендер. Анамда, атамда сөйтіп қыралға аққа, сөйтіп үйрегі ауырып тұрған халқына, туған еріне, әйелін де сөйтіп көрген. Бек сүйген. Мына қардаш қауымды бек сүйет әнеді. Анасын. Біз ғасының абайыма тұрады әнек. Ибрагим кішке еді, оның папа маңа алып кетет әнеді кешті. Бек сүйет әнеді. Бізге сүйтіп сүйіп өстірген бізді. Құлық өтет әнеді кеші бұныз. Тағы да бір мәнелі зат ақында айтайық. Ноғай халқының егіт толы Қалмырза Кумуковтың көрсеткен батырлығының тоқтастырылуы, емтаналуы, сөзсізді Сафарби Исламовичтің белсіндігімен тар байланысылы. Асан Найманов, Виктория Карпенко, соңы хабарлар. Сафарби Кумуковтың 100 жылдығына бағысланған толы беруімізді келек күймадың дүйсенбі күнінде кеште 16 сағат 30 дақиқада қараңыз. Айел 2024 деген сауы россиялық конкурста Қарашай Шекеш Республикасының Ноғай районынан Бұлғаровларын айелі еңгішісі болып танылған. Хабарлайды Рабият Кокова. Тимур әм Зухра Бұлғаровлардың берк татым әм өнерлі айеллері айел 2024 деген саулай расиялық конкурста адетлерді сақлаушы айел деген номинацияда барғыға тиісіленділер. Бұлғаровлар насыплі татым айелдің үлгісі болғанларыман біргесіне айел бахалықларды сақлайтаған ата бабалардың елларын алып барып елге халққа юртына туған еріне тарихына, маданиятқа көп мүлетлі республикадың бары халықларына алалықты көрсетті.
көрсетедилер деп язады Карашай Ширкеш Республикадын башчысы Рашид Темрезов. Айтпага Булгаровлардын айелинде барысы яратушылыкпан карлейдилер. Айелдин басы домбра, гитара шалады, йырларга аң салады, сөз язады. Зухра болса Коплеген, йыллар Ногай районының маданият бөлігінде ислеген. Бірге сек заман оны башшылаған. Сонман біргесіне Зухра зегелі шайыр Коплеген йырлардың иесі. Аулетлері Эмина, Медина, Ясмина, Эмсултан, Бию, Ойын, Суретлеумен таршегеділер. Менің айылымда 6 адам бар. Атам, анам, 3 аптам. Мен айылымды бек сүйемін. Біз кішкі замандан сүйеміз әртелерді ата, ана айтқан тұрламаға. Соға көре, сөйлі заманда да біз орды бек сүйіп тұрлаймыз. Әм кішкелерге де айтпаға сүйеміз. Бүгін біз айылымызбен икон амалламаға келіп тұрымыз. Бізім айылымызды Ногай әдетлерін, халқ әдетлерін сақлаушылар деп сайлаған бар. Сол затқа біз бек разымыз. Адемнің, әрбір адемнің борышы бар. Халқының тілін, дінін, халқтың әдетлерін, тәрбияды кішкейлерге үйретпеге. Сол әдетті біз міне әйелімізде тұтып қалмай. Сауылай халқымызға да міне түрлі амалламаларда көрсетпеге, үйретпеге кішкейлерді амал етеміз міне қосағымман бірге. Сол Ногай халқтың ярасық әру әдетлері мұтылып қалмасын деп, халқ арада яймаға, сон ақында хабарламаға көрсетпеге сол әдетлерді бір мұрадымыз бар. Бізге икон сейір еді. Мұнда бізді шақырадылар деп есіткенде біз бек сүйіндік. Әлбетте біраз йоғар болды жүрегіміз, көңіліміз. Ем сүйініп келдік, балалар да бек сүйінділер. Әше басқаларға да ару көрмеге, көрім болмаған мұрадымыз бар. Республикадың басшысы әйелді икон еңумен құтлап, тынышлықты насып науметті йорады. Әйел 2024 деген Саулай Россиялық конкурстың еңушілерін қыралымыздың бас қаласы Москвада Кремль сарайында қошлеклар. Бұйыл әйел елі 9-ші қайта ұзғарылды. Ел сайын онда 4000-нан артық әйелдер ортақшылық етеділер. Рабет Кокова, соң хабарлар. Озған имада Қанғылауының маданият үйінде «Заңырақ қобызым» деп аталған фестиваль өзді. Бұл амалламады соса ауылды 3-ші ел озғарадылар. Оның еңушілері кімдер болған ақында толысыншы алдыдағы репортажда. Қанғылауылы өзінің зегенлі өнершілерімен ертеден алып ару белгілі. Ногай маданиятын үрлендіру мұратта 3 елдің бойында сосы үртті қобызшылардың байрамын озғарып келеді. Мына елғы фестиваль тек бұл ауылдан туыл Дагестан, Қарашай Шекеш республикаларынан Ставрополь крайының халқымыздың еңде игі қобызшыларын ейді. Қобызшыған сүлмені бар! Фестивальді белгілі міллет тартуларын Фатима Тосманова, Келдіхан Бабоева, Люция Даулетьярова, Мадина Назырова, Ашбекір Рамазанов, Майя Рамазанова, Мархаба Ибрагимова, Адлхан Менласанов ем тағы да көп басқалар тартып, елғанлардың жүректеріне еттілер. Ұзақ елді қысқа етіп келген Аджинияз Нұргешиевтің анаға бағыслаған ерін, елғанлар бетөнді елі елықтылар. Ноғай ерларды, соларды ерларға сүйем.
тойларда, нелерде жырлаймын. Әлгі шынды енді, майарамда уже ясында бар, бұл сөрно қатланың арасында тақтып көметік, шынтон көтерім оларды сөйтіп үргітемін. Иконлар мен біргесіне ясын өршілер Асланбек Нұрлиев, Расул Байисов қобыз тартуда өз болмықларын ашық көрсеттілер. Мұндай амаламалар сөзсізді халқымыздың байлық асабалығын сақлауға, ем арқадан арқаға еткеріп баруға икон амаларды береді. Фестивальдің ұйғынлаушысы Таужан Хасанова ноғай маданиятын үрлендіру үшін көп күшін салады. Алдыда фестиваль дүния ноғайларында біріктірі деп сенеміз. Асан Найманов, соң хабарлар. Міне 5 жылдың бойында Аштархан облысының тұлпар көрімлі ансамблі өз өнершілігімен қуандырып келеді. Яңларда олар республикамыздың Ноғай районында да болдылар, ем ұлы шөлдің қанатлары деген концерт программасын көрсеттілер. Концертті оқылап, яс өнершілердің болымдықларымен бізде таныстық. Толысынша алдыдағы беруде. Ноғай халқының маданияты да, санияты да орта өмірлерден алып, өз байлығымен сұқландырып келеді. Мілетіміздің байлық асабалығын бүгіндерде Аштархан областының тұлпар көрімлі бию ансамблі яшауға тебенлі ендіреді. Өнершілік көптің аудиториясы айлақта кең. Олай деуіміздің манесі сол, олар тек ноғай туыл, қырғыз, қазақ, татар, башкир, қарақалпақ, өзбек биулерінде естелікті ярасық бейділер. 5 елдің бойында ноғай балалардың биулермен өз ісінің шынты ұстасы, кеспілі хореограф Дамир Абдурахманов таныстырып келеді. Сол күн Әділ Халқ ауылының маданият үйі көплігін өнер сүйушілерге толған еді. Үстілеріне ярқын мүлдет киімдерін киген балалар, иылғандардың жүректеріне жол таптылар. Тұлпар ансамблі сахнада бұрынғы Янсарай, Янбекеш биулерін естелікті биіп көрсетті. Өнершілігі күн Ноғай муниципал район администрациясының басшысының атынан разылық сөздерді район администрациясының басшысының орынбасары Галина Касиева айтты. От имени администрации Ногайского муниципального района я выражаю огромную признательность, низкий поклон вам, дорогие наши работники культуры. Дай Бог, чтобы никогда этот огонек в ваших глазах, в глазах ваших детей никогда не погас. Спасибо за то, что вы сохраняете нашу национальную культуру. Спасибо за то, что вы так любите этих детей. Я желаю вам вдохновения. Как Валерий Сиперович сказал, я уверена, что у вас еще впереди яркий творческий путь. Не региональный, как вы заметили, это народ евразийский. И каждая песня, каждый танец, каждое движение нам, ногайцам, понятно и прекрасно. Сондай болып концерттің барысында ұзақ елді еуқ етіп келген өнершілер зегенлі ерші М-композитор, Маметеке ансамблінің түзушісі Расул Сейітовтың елемік деген герна хореографиялық композицияды көрсетті.
Артын Сара Тулпар ансамбля белгілі этнограф, емсуретші, хореограф Страждин Батыровтың Янбикеш деген биюн естеліклілді көрсетті. Сондай ару, сондай ярас. Бию болды. Ну, хореографический ансамбль. И Тулпар ноғай ансамбль болған үшін да, құр ноғай биюлерді көрсетпеділер. Көп тұрк халқлардың биюлерін ару етіп көргісетілер. Сондай ярасып. Сондай ару костюмлер, сондай ару ойынлар бізбетті де көп. Бізгілерді ойнайдылар, бізгілерді ноғайшаға тартыладылар, ноғайша ойнайдылар. Анаветте өзімнің ярасықылығы бар, өзімнің ару лекілері бар. Бүгін башкир ойынларда көрді, қазақ ойынларда, киргиз, өзбек. Валер Сипович Казаков айтқандай, мен группа водителем, евразийский халқылардың, бар халқылардың, да тұр халқылардың бүгін бүйелерін біз көрдік. Бек яраттым. Халқы көрген болсаң, халқы тоқтамай қол соғып тұрды, қарс етіп тұрды. Бек яратқан адамдар кетпеді. Концерт тұлған сау болыңыз деген заматында қол соғып тұрдылар, қол тоқтамай соғып тұрдылар. Бек яратқанлар кішкелер де, үйкенлер де келген еді, бек зал толы еді, топ толы еді, орын жоқ еді, өзіңде көрдің. Бек яраттылар. Мен яраттым ентебірек затларды. Кішке группада бар, үйкен группаларда бар, средний группаларда бар. Оннан басқа бек көп еркек яс балалар ойнайдылар ансамбльде. Біз ретте все равно аз ясларды культураға тартып алып келіп болмайды, өзің білесің. Брекады, нарда толы. Асан Найманов, соң хабарлар. Алдыда сізді күнәлі білдірулер сақлайдылар. Амен сізбен тағы да бір ема аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Сарытамбыз айдың 19-нда Қарашай Шеркеш Республикада яйма шуақ күн, Шеркес қаласында кеше ауа 18 градус, күндіз 32-ге дейін қыздырақ. Ноғай районда шуақлы күн, кеше ауа 19 градус, күндіз ауадың ыссылығы 34-ке дейін көтерілмек.